Hello pupils, how are you? Today, 22nd of April, and today's our new theme is numbers 5, 6, and 7 new words. 5, bees, 6, altar, 7, jete, butterfly, kubilek, rabbit, koyan. Осылайды жаттаймыз. Open your books, кітабымызды ашамыз және қайталаймыз. 5, 6, 7. Next, I've got 10 fingers. Менің 10 саусақтарым бар. Тақырбын қараймыз. You've got a rabbit. You've got a dog. You've got a butterfly. Сенің қолыңда қоянның суреті. Сенде иттікі, сенде көбелектікі шықты дейді. Ал қазір менің 2 қолым және 10 саусақтарым бар дейді. Activity book-ты қараймыз. Бірінші жаттығуда үзік сызықты жай карандашпен бастырамыз. Exercise 2. Draw and color. Екінші жаттығуда смайликтерді жай карандашпен бастырамыз. Үзік сызығын және олардың көңіл күйіне қараймыз. Біреуі көтеріңкі, біреуі көңіл күйі түсіп кеткен. Exercise 1. Count and circle. How many pens? How many hearts? Неше қаламдар және неше жүректер бар? Екі санның біреуін белгілеуіміз керек. 5 немесе 6. Exercise 2. Екінші жаттығуда 5 және 6 сандарын жай карандашпен бастырып жазып шығамыз. Our lesson's over. Goodbye.